Қандай топ сіздер? Команда қандай? Құлагер де? Чапайдан келіптісіңдер. Етті тайлар. Міне, тай жіберілді. 3 шақырымға 9 тай тіркеліп отыр. Қазір бірінші иесі Шәлім, шабандозы Тілеген, Намыскөк, Ақжайық ауданының тайы, иесі Нұралы, тайы Сұңқар, шабандозы Асылхан, Төршынақ ат иесі Бақытжан, Асылжан, шабандозы Нұрислам. Алтыншы тайымыз Маштаков, ат иесі Ерлан, шабандозы Ерасыл. Әбіш, тайымыз Әбіш, тай иесі Айбарыс, шабандозы Абдрахман. 8-ші тайымыз Сұлтанқара, иесі Айсұлтан, шабандозы Айсұлтан, шабандозы Арсен. Ал міне, алда келе жатыр тайларымыз, міне жіберілді. Сөреден сыйлық, сыйлық атты тайымыз алда келе жатыр. Иесі Бүкіме. Қаншадан отырып жүр? Орал. Орал қаласының шабандоздар. Міне, алда келе жатқан сыйлық Бүкімбай ағамыздың тайы. Красавчик. Қайсысы келсе екен, бірінші болып мәреге сыйлық. Міне, сыйлық бірінші келді. Екіншісі, міне, үшінші болып өскен Айсұлтан. Айсұлтан. Сұлтан Қарамен, міне. Көңіл күй қалай? Чет көңіл күй жақсы тұр. Қарны ашып тұр ма? Шашликтер. Жеңіл ұшып кетеді.